Кәсіпкерлік сектордың дамуына әсер ететін ауқымды бағыттың бірі бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік. Ол мемлекеттік органдар мен бизнестің қоғам игілігі үшін атқарылатын жұмыстарда ынтымақтастық орнату арқылы жүзеге асырылады. Бұл бағыт бүгінгі нарықтық қоғамға қалай енді, ерекшелігімен тиімділігі қандай, осы және басқа да сұрақтарға бүгінгі бағдарламаның қонағы қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының атқарушы директоры Толым Әдепхан жауап береді. Армағын эфирде сұхбат. Толым Байтақұлы, енді әуелі өткенге көз жүгіртсек, жалпы мына мемлекеттік жекеменшік әріптестік елімізге қашан енгізіліп еді және осы күнге дейін қос тарап, яғни мемлекет те бизнес те қандай пайда көрді? Негізінен мемлекеттік жекешелік әріптестік тетіктері Қазақстан Республикасына 2015 жылы 31 қаңтардан бастап енгізілді заң бойынша. Әрине, оған дейін 2016 жылы концессиялар заңы бойынша басқа да ірі жобаларды жүзеге асып отырды, бірақ негізінен ауқымды кең түрде қолданылуы 2015 жылдан басталды. Енді қазіргі уақытқа дейінгі мысалға есепті алатын болсақ, 2019 жылғы 1 шілде айының көрсеткіші бойынша 566 келісім шартқа қол қойылған, жалпы соммасы 1,5 триллион теңге болып есептеледі. Және де қазіргі уақытта жаңағы мемлекеттік жекешелік әріптестік ол кеңінен қолданысқа ие болғандықтан жаңағы бизнес саласында сұраныс көп, әртүрлі салаларда қолданылу туралы және де ұсыныстар түсіп жатады бизнес қауымдастығы өкілдерінен. Қазіргі уақытта енді 1186 жоба жаңағы жоспарланып отыр жүзеге асуға, ортақ соммасы 3,4 триллион теңгені құрайды. Сонда әуелі ең басында 2015 жылы бар скептизммен қарағандар болды ма? Қазір иә, бизнес қызығушылық артып жатыр, бизнестің сұраныс артып жатыр. Әуелде ше кәсіпкерлер қалай қараған еді? Әуелде енді басынан енді біздің бизнес қауымдастық өкілдері олар жаңағы үкіметпен қарым қатынастан тек алшақтау болды. Көбінесе осындай әлеуметтік жобаларға қатысу жөнінде жаңағы кейбір түсініспеушіліктер туындады. Яғни мысалға көбінесе енді бизнестің тұрғысынан қарасақ, оларға әрқашан да қаржылық тұрақтылық керек, сондықтан да үкімет қандай қаржылық тұрақтар қажет қамтамасыз ете алады деген сұрақтар көп туындады. Сондықтан бізде осы 2017 жылы, 2018 жылы көптеген заңнамалық өзгерістер енгізілді. Ол заңнамалық өзгерістердің көбісі жаңағы бизнес өкілдерінің қызығушылығын арттыру мақсатында жүзеге асырылды. Солардың ішінде жаңағы мысалға құрылыс саласында болсын, немесе тек қана сенімгерлік басқаруға берілген жобаларға да мемлекет жағынан қаржылық көмек көрсетілу механизмдері реттелді. Енді қазір бизнес бұл әріптестіктің тиімді екенін көріп жатыр ғой, дұрыс қой? Әрине, иә. Солай. Енді жалпы осы сіз айтып кеттіңіз, қанша келісім шарт жасалды дедіңіз? Соның 566 келісім. 566. Солардың ішінде оның дені өзіміздің қазақстандық отандық кәсіпкерлер, арасында шетелдіктер де бар шығар? Әрине, арасында шетелдіктер де бар. Мысалға олар 9 жоба бойынша ірі жобалар болып табылады. Соның біреуісі ол жаңағы Алматы үлкен жол айналымы. Айналма жолы, иә. Айналма жолы болып табылады. Ол жобада мысалға түрік және корей компанияларының консорциумы қатысты. Әрине, жоба қымбат болғанымен экономикалық тұрғыда бізге тиімді болып есептеледі. Себебі бір жағынан кептеліс азайтады, екінші жағынан сауда қарым қатынас Қытай мен Қазақстан және де басқа елдердің арасындағы сауда қарым қатынастарды тиімді уақытылы жүзеге асыруға көмектеседі. Яғни жолда жаңағы тауарлардың жолда жүру уақытын азайтты. 4 жылда сонда қанша дедіңіз шетелдік инвестиция тартылып жатқан? 4 жылда негізі қазіргі уақытта ол 907 миллиард теңге болды. 907 миллиард теңге. Шетелдік ол аз сома емес негізі. Ол аз сома емес әрине. Бірақ шетелдік тарапынан қызығушылық бар ма? Әрине, қазір қызығушылық өте үлкен болып табылады. Мысалға көбінесе енді біз былай тұрғыдан қарағанда көптеген инвесторлар, шетелдік инвесторлар, олар тек қана республикалық дәрежедегі проектілерге қызығушылық танытады. Бірақ бұл жерде қазіргі уақытта бізде жұмыс атқарылып жатырмыз осы бағытта. Жаңағы осы біздің мемлекеттің жаңағы жергілікті мемлекеттік органдардың
жобаларына шетелдік инвесторлар тарту мәселесі қозғалып отыр. Яғни біз өз тарапымыздан жаңа тетікті қарастырамыз. Яғни ол B+B дейді, ол бизнес пен бизнесті біріктіру болып табылады. Яғни бұл жерде белгілі осы Қазақстанда ауқымды бизнесі бар жеке кәсіпкерлер немесе жаңағы жергілікті аймақтарда жаңағы бизнесі бар және ол болашақта өсуге потенциалы бар бизнесмендер болса, сондай бизнестарға әрине біз жаңағы көмегімізді беріп, шетелдік инвестормен консорциум ретінде құрып жаңа жобаларды жаңағы ұсынуға дайынбыз әрқашанда. Соның қазіргі бұл сұрақ жаңағы біздің ұлттық кәсіпкерлер палатасымен жұмыс басталайын деп жатыр қазір осы тарапта. Яғни Қазақстандағы ауқымды деген жаңағы сенімді деген бизнес өкілдерін талдап, соларды кейіннен жаңағы халықаралық инвесторларға таныстыру болып табылады. Жалпы мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша шетелдіктердің тәжірибесін енгізіп жатырсыздар ма? Әрине, 2015 жылы енді біз заңды жасаған кезде көптеген жаңағы қателіктер деп айтамаймын енді, бірақ кейбір кемшіліктер болды заңнамалық жүзінде. Әрине, бірақ қазіргі уақытта біз жаңағы интенсивті түрде бұны енгізіп жатырмыз. Мысалға, Еуропалық экономикалық комиссия, ұлттар ұйымының Еуропалық экономикалық комиссиясының бастамасымен қозғалған People First PPP дейді, яғни әрбір МЖ жобасы біріншіден халықтың жаңағы ой-пікірін сұрау керек. Соған байланысты біздегі қазір проектілердің барлығы, мысалға осыған дейін біз 2018 жылға дейін мысалға біз тек қана екі тараптың жаңағы қандай қызығушылықтар бар, қандай талаптар бар соны ескерсек, тек қана бизнес пен үкіметтің арасында қазіргі уақытта халықтың да талаптары ескерілуі тиіс барлық мемлекеттік және жекешелік әріптестік жобаларында. Мен дұрыс түсіндім ба? Егер де бір қандай да бір әлеуметтік нысан салу үшін осы МЖ аясында сіздер әуелі сол жерде тұратын жергілікті тұрғындармен ақылдасасыздар, ескертулерін ескересіздер. Әрине, иә, өйткені халық ең ақырғы қолданушы халық болғандықтан әрбір мемлекеттік әлеуметтік ұйымдардың, сондықтан да барлық жобаны жаңағы халықтың жаңағы сұранысына сай болу керек деп солай ойлаймыз. Көбіне бұл қандай жобалар? Көбіне мысалға жаңағы ол спорт саласындағы жобалар болады, немесе мысалы медицина саласындағы үлкен ірі жобалар бар. Онымен қоса тағы да үлкен мысалы балаларға арналған мысалы балабақшалар, мектептер сол жобасы және студенттерге арналған қазіргі жатақхана мәселесі де біздің тарапымыздан шешіліп жатыр. Мысалы алдыңғы жылы білесіздер сіз, біз осы жатақхана мәселесін өте жиі көтердік. Да, өте өзекті мәселе болды. Өте өзекті мәселелердің бірі болды. И мысалы 2016 жылы мысалы балабақшалар жобасы болса, сол жылы тек қана көптеген балабақша жобалары бүкіл Қазақстан бойынша жасалды. Және де енді қазіргі орында ол жаңағы спорт саласын дамыту болып табылады. Яғни кішігірім сол мамандандырылған спорт мекемелерінің МЖ жобасы арқылы жүзеге асыру. Яғни қазіргі уақытта халық пен үкіметтің бұл жаңағы ұйымдарға сұранысы бар. Сондықтан да сол сұранысты қамтамасыз ету үшін біз бизнестің қаражаты арқылы, бастамасы арқылы сол ұйымдарды құрылысын жасау, немесе сенімгерлік басқаруға алып, бизнестің жаңағы несін тәжірибесін қолдану болып табылады. Толы мырза, өкінішке орай бізге берілген уақыт та өз мәресіне келіп жетті. Сондықтан алтын уақытыңызды бөліп, осындай салиқалы сұхбат бергеніңізге алғысымды айтамын. Сізге көп рахмет. Жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік орталығының атқарушы директоры Толым Әдепхан.